Ассалаумағалейкум, менің YouTube каналымдағы көрермендерім. Міне Алланың қалауымен бүгін тауықтарымның үстіне тауықтар қосылып көбейіп жатырмыз. Аллаға мыңда бір шүкір. Біздің тауықтар, құстар әлеміндегі тоқтар бауырыма Алла разы болсын. Міне өзі үйге дейін жеткізіп берді. Тағы да тауықтарым үстіне 22 тауық кеп қосылды. Оның 20-сы тауықтар, екеуі қораз, әтеш. Жағдайлары жақсы, жас тауықтар. Өзіміздің қазақи тауықтар. İçinde bir-екі амброкс бар. Менің көңілімнен шықты, маған ұнады. Тоқтар бауырыма тағы да рахметімді айтам. Алла істеп жатқан ісінің берекетін берсін. Ал енді мынау мен тауық қорам. Сол тауық қорамның іші біраз тауыққа толып, өзім көңілімде толып жатыр. Мына жақтарда міне тауықтың ұялары, ішінде міне жатқан, жұмыртқалап жатқан міне тауықтар бар. Мына жерде менде бөлініп тұрған болатын. Бұл араның да астын ашып қойдым қазір міне. Осы арадан өздері кіріп шығып жүреді. Жартысы мына жақта міне. Қазір менде 4 әтеш болды. Өзімде 2 әтеш болған, 2 әтеш келді. Енді біреулер әтеш дейді, біреулер қораз дейді. Міне мына жақта да міне өздерінің жемі, суы, қонақтап отыратын жері, ұялары. Мына жақтарда да міне. Содан кейін бір айта кететін тағы да бір жағдай. Мына біздің топтағы Айгүл ханымға рахметімді айтам. Міне сол алькаральды алып, қазір міне кеше жемдеріне аздап қосып бергем. Енді бүгіннен бастап міне суларына қосып беріп жатырмын. Бұның енді толықтай инструкциясын оқып шықтым. Бәрі көңілден шығып жатыр. Ең бастысы осы тауықтарымыз ауырмай, біздің сенімімізден шығып, көбейіп жатса нұр үстіне нұр. Мына жақта міне күлін де әкеп сауып қойдым. Арасында мына күлге аунап, өздері күлдің ішінен бірдеңке теріп жейтін көрінеді. Вот міне мендегі қазіргі жаңалықтарым осы. Мына жерден тағы да міне қонақтап отыратын жерлер қостым. Тауықтар көбейіп жатқаннан кейін. Қонақтайтын жерлер енді көп. Мына жақтарда да міне айнала қалай қонақтап отырамыз десе де еркін. Алла бұйырса алдағы уақытта тағы да үстіне тағы да қосам ба деген ойым бар. Бұлар құстарым көбейіп жатса нұр үстіне нұр. Міне мына жерде міне жемдері тұр. Міне кеше тағы да бір мөшек мынандай жемін әкеп қойдық. Әр түрлі жемдерді араластырып беріп жатырмыз енді. Мына жемде мынандай бір жемдері бар міне. Ішінде бірнеше қоспасы бар. Жем екен. Тамаша. Мына жақта міне бидай бар. Мына жақта несушка жемдері бар. Мына есіктен ашып кіруге де болады. Мына
мына есіктен ашып тұруға да болатын. Тауықтар енді келген бетте бір жақсылап әтештер, қороздар бір-бірімен жақсылап төбелесіп алды. Қазір енді ақырын үйреніп жатқан сияқты. Тауықтар да бір-бір төбелесіп алды. Енді көбінесе келген біраз жас тауықтар екен маған. Өзім көңілімнен шықты, бірақ жұмыртқалап жатқан тауықтар деп естідім. Енді Алла сәтін берсін соның. Барлықтарыңыздың істеріңізге Алла сәтін берсін, берекетін берсін. Осылай тауықтарымыз улап-шулап жүре берсін, ауырмасын, сырқамасын. Алла тағала осының қызығын көруімізді нәсіп етсін. Рахмет барлықтарыңызға.